Әсет ханым, сізде бәрі дұрыс па? Бар болғаны, баламды тауып берсеңіздер болды. Жалын ал. Қайда жүр екен ол ботақаным, қайда жүр? Әсет ханым, сіз білесіз, дәлел жоқ, ешкім көрмеген. Соның үстіне баланың аты бала. Біз қолдан келгеннің барлығын жасаймыз. Жалынам, баламды тауып беріңіздерші. Подполковник мырза, рұқсат па? Айта беріңіз. Бұл іске қатысты тәжірибесі мол маманды ұсынбақпын. Есіңізде ме біздің бөлімге ауысып келген капитан Сарбасов? Сарбасов Абай Капсалямович. Жалғасына беріңіз. Бәрінбек Бейсенов атындағы Қарағанды академиясының түлегі. Осы күнге дейін үстіне ешқандай шағымдар түскен емес. Жауапкершілігі мол, ұжымда құрметке ие, қызмет ету кезінде өзін сауатты, орынды және білікті офицер ретінде көрсете білді. Тамаша. Қол жеткізген нақты нәтижелері үшін мақтау қағаздармен марапатталған. Бұл істі Сарбасовқа тапсырғаннан басқа амал жоқ. Маған Сарбасовты жедел кабинетке. Кіріңіз. Подполковник мырза, капитан Сарбасов сіздің бұйрығыңыз бойынша келіп тұр. Отырыңыз. Капитан Сарбасов, тыңдап тұрмын. Сіз біздің басқармадағы ең үздік мамансыз. Сондықтан да мына Аниса сайлауғызының ісін өзіңіздің жеке қарауыңызға тапсырам. Сіз мені түсіндіңіз бе? Дәл солай, түсінікті. Сарбасов. Болыс, ең алға шақтаудағы күзгі дабыл. Іспен олса құрсат етіңіз. Барыңыз. Марқым әкесі жұмыстан келген кезде алдынан ылғи жүгіріп шықты. Алып көлігі. Мен сізге сөз берем. Еменің сталы. қаршыларын деп жатыр. Әбеке, олар айтат, қазір күздің алғашқы лебі, теңіздің ағысы өте қатты. Сондықтан денесін табу өте қиын. Әбеке, менше арғарай іздеудің қажет жоқ сияқты. Жоқ. Мен оларға қызды табуға сөз бердім. Арғарай жалғастырамыз. Балапанымды өз қамқорлығын ала көр. Қайда жүрсе де, дін аман болсын жаратқан ием. Бір өзін сақтай көр. Так долго. Шеф не звонил? Так долго. Ты угомонись! Сядь! Шеф не звонит, а? Все, она орет целый день, у меня голова болит, а? Так угомони ее! Эй, жопа узнай! На! Yeah. Смотри. Задри. Как шапка, а? Тишины, а? Недолго тебе осталось. Тишину поймал. Да, шеф, слушаю. Что с товаром? Да тут вертяк нарисовался. Какой еще вертяк? Менты на ушах все. Хаты съемные шмонают. Собаки по городу. В общем, слушай сюда. Если через 48 часов ты не доставишь товар, тогда сам пойдешь на Ургана вместо нее. Ты понял? Понял. Ты что творишь? Абеке, айтпақшы, бір демалыста теңізге барып, балыққа шықпадық па, а? Шашлык пісіріп. Балық дейсің ба? Иә. Осы сендер дым түсінбеймін бар ғой. Тұрасың сол қақиып жаңағы қалмақтың жыбырлағанын күтіп. Қызықсыңдар сендер. Иә, Абеке, процесс түсінбейсіз ғой. Өз қолмен балықты ұстап, соны сорпаны ішіп, соған не жетсін, а? Сорпа дейсің ба? Ендеше маған мынаны айтшы. Мына жерге қармақ салсаң қанша балық ұстайсың? Әбеке, мен сізге былай айтайын. Осы жерге тіпті мың қармақ салсаң да, ешқандай балық шықпайды. Әсіл ханның айтуы бойынша, дәл мына біз тұрған жерде. Екі балықшы қармақ салған. Түсінесің бе? Иә, Әбеке, ол айтқан, ешкімді көрмегенін деп. Кім көрмегенін дейді? Сол көрші? Ана қасындағы көрші қыз ба? Иә, көрші сол. Қызық. Кеттік. Мен басқа малым қалмады. Қарыздарымды өте үшін олармен келістім. Донорлыққа бала тауып бер деген үшін, көп ақша берем деген үшін келістім. А не үшін Әсел ханым? Не үшін Аниса? Әселдің күйеуі қайтыс болған. Оның соңынан ешкім іздеп келген жоқ. Жалғыз ғана қаусыраған шал. Қазір бала қайда? Олар балаға тиіспейміз де. Маған мекен жайын айтыңыз десіз. Қайда бала? менде нөмірі бар. Қазір. Баланың аман қалған тіле. Нашли ее. Ай, салош! Алло, Дархан. Жа, қыздың мекен-жайын таптық. Я тез машина керек маған, тез. Рахмет. Я менде бәрі дұрыс. Мен ана қыз іздеу кеттім. Подполковник Гумаров. Мадия Тұрсынович, кішкентай табылды. Денсаулығына ешқандай қауіптеніп тұрған жоқ. Жақсы жұмыс. Рұқсат етсеңіз, кішкентайды анасына тапсырайын деп едім өз қолыммен. Сіздің жауапкершілігіңізбен, иә? Әрине, подполковник мырза. Рахмет сізге. Жарайсың, бауырым. Жарайсың. Әбеке, осы 15 минут өтті ғой. Қайтадан бүлдіріп қойды ма не? Енді сенің кезегің жүргегін ауыстыру. Не болды? Мә, Әбеке, дөңгелегіміз жарылған сияқты. Енісейміз енді. Аниса, шығармаңды бітірдің бәр? Иә, бітірдім, апай. Ендеше тақта шыға қой. Шығарманың тақырыбы: мен Қазақстанды және қазақстандықтарды не үшін жақсы көремін? Мен Қазақстанды жақсы көремін. Өткені туған елімізде бізді қорғайтын ержүрек қаһарман ағаларымыз тұрады. Солардың ішінен біреуін сіздерге баяндап берейін. Не туда, Аниса. Айбал, давай еще раз. Тіпті мұны барба. Бір демалыста теңізге барып балыққа. Қаде орналасқан. Тенден. Бұзан алды шо? Әне кел. Нені? Әне. Ну, кет қолы қолы. Подполковник Сарбас. О! Здравствуйте, меня зовут Валихан, я являюсь режиссером фильма «Күзгі дабыл». Передо мной была поставлена нелегкая задача, это максимально реалистично показать зрителю, передать эмоции наших персонажей, так как тема очень такая сложная. Вот. И самое сложное было показать для меня это эмоции матери. Сәлем барша көрермендер, менің есімім Серпеква Раиса Беспайғызы, Маңғыстау облысы Ахтау қаласындағы Нұрмыхан Жан-Төрін театрының актрисасы болып жұмыс жасаймын. Кино барысында өте көптеген қызықты дүниелер болды. Соқтығыстарға да тап болдық. Себебі бұл жерде мен басты рөл сомдаған соң кішкене